Қызылорда қаласының тұрғыны Гүлнар Жұхаева өзгеше өтінішпен көмек сұрап хабарласты. Мүлдем телевидениеге шығам деген адам емеспін, түсінесіздер ме? Мені КТК-ға келем деген адам емеспін. Сізде өзі осы өмірдегі өзіңіздің миссияңызды түсінесіз ғой? Бір секундта қуыршақ айналдырып жібердім мен. Тылсым дауыстар естілді ма? Естілді ме? Мысықты мен аузым бірақ жедім. Бұның ар жағында көп жағдайда жындар тұрады. Жыннан болатын болса, одан қорқат ештеңке жоқ. Үйде айғай шу болғасын, күйеуім мені апарып психбольницаға бір секундта тықты. Сондай бір мазасы күйік кешіп жүрді бұл кісі. Маған бәрібір, сен не сен бейсің? Мен мына жаққа өзімнің пікірімді айтуға келдім. Неге сіздің пікіріңіз маған керек емес? Мен сізді шын айтып отырған жоқпын. Менің осы даусымды бір үнімді бір өзім емес, басқа адамдарды айтып ары қарай жеткізсе екен. Астарлы ақиқат бейсенбі күні КТК-да.